Қазақ сабағына қош келдіңдер. Сабағымызды бастамас бұрын жағымды көңіл-күй орнатып алайық. Бәріміз білетін мына өлең жолдарын айтамыз. Өсеміз біз күліп ойнап, біз саусақтың саласындай. Өсеміз біз күліп ойнап, біз адамның қаласындай. Жарайсыңдар болады. Енді бәріміз назарымызды тақтаға аударайық. Шер, Аллада бар әбден шер. Мыз, үзіле саламыз. Сүт берді, жаттықтырып алдық, Даяна. Енді осы жаттығуды біздің бүгінгі өтетін сабағымызға қатысы бар. Өйткені ол сөйлемге байланысты. Балалар, орындарда отыра қойыңдар. Даяна, айта қойшы. Ауызша сөйлемге байланысты. Сөйлеу адамға ғана тән құбылыс деп қалады. Және біз еркін, таза сөйлеуіміз керек дейді. Енді балалар, сөйлеудің бірнеше түріне болатынбыз. Соны есімізге түсірейік. Сөйлеудің қандай түрлері бар? Диалог пен монолог және жазбаша сөйлеу және міне біз сөйлеудің осындай төрт түріне өтеді. Ауызша сөйлеу, жазбаша сөйлеу, диалог және монолог. Енді біз балалар бүгін осы төрт топтармен осы сөйлеудің түріне тапсырма берген болатынбыз. Ал артта отырған оқушылар олар сарапшылар бауыржан. Әдемі отырамыз. Сарапшылар төрт топтың жұмысын қарап отырады. Енді әр топ өзінің дайындаған жұмыстарын көрсетеді. Бірінші топтан бастаймыз. Аңыздар келе ғой. Бүлдірген кереміз балағай, алақай. Атсарыз барамыз балағай, алақай. Айқасып барамыз балағай, алақай. Келін аға сарамыз балағай, атай. Балалардың сөйлеуі қандай түрі? Ауызша сөйлеу, соның ішінде қандай түрі? Диалог. Қандай? Диалог балалар. Бұл әрине диалог. Жарайсыңдар қазір отыра ғой. Жанайын, диалог деп қандай сөйлеуді айтамыз? Екі немесе бірнеше адамнан сөйлесуі диалог деп аталады. Жарайсың. Ендеше балалар, бұл топ диалог тобы екен. Сарапшылар бұл топқа қандай баға береді? Үш шапалақ береді. Үш шапалақ береді. Өте жақсы. Келесі екінші топқа береміз. Келе ойда топтарға.
Ауызша сөйлеуге дұрыс па? Рәсім берген ауызша сөйлеудің сөздерін анықтамасын дайындап келген шығарсыз. Біздің еститін және айтатын сөзіміз ауызша сөйлеуден аталады. Дұрыс, өте жақсы. Отыра қойыңдар. Сарапшылар тоқтап бағалап жүріңіздер. Жақсы. Келесі үшінші топ бізге не дайындап айтылды екен? Үшінші топқа кезек берейін. Бұл топ бізге хат жазыпты, иә? Бауыржан, хатыңды оқи қойшы. Хатыңды айта ғой. Сен кімге хат жаздың? Нағашата амансыздар, менің қалым Нағашата амансыздар, менің қалым жақсы, ұстамен тапқызу, сабағымды жақсы оқып жүрмін, сыныптарға велосипедпен сабаққа барып келіп жүрмін. Сіздерді сағындым, демалысқа барамын. Сау болыңыздар. Сәлем, менің Бауыржан. Мінеки Бауыржан өзінің нағашы атасына хат жазыпты бала деп көрдіңдер ме? Біз осындайда сөйлеуді, бұл сөйлеуді қандай түрде жатады? Айтты ма? Жазбаша сөйлеу, дұрыс айтасың. Бұл сөйлеудің түрі жазбаша сөйлеу. Алға ережесін айта ғой. Тұр жүретін айта жер. Жазылып білетін хабар жазбаша сөйлеу деп аталады. Адамдар жазу білмей тұрғанда өз ойларын сурет арқылы жеткізеді. Қанеки сарапшылар бұл топты бағалап жүріңіздер. Жақсы. Келесі бізде соңғы тобымыз, төртінші топ. Не дайындап айтылды екен? Сөйлеудің қандай түрде дайындалды екен? Әдеби тақтаға шыға ғой. Қаз қатар тізіліп, қаздар ұшып барады. Күн суыта бастады. Жапырақтар сарғайып жерге түсуде. Сап-сары жапырақ жамылған жер бетіне алтын кілем төсеген. Сондықтан бұл мезгілді алтын күн деп те атайды. Сұлулығына көз тоймайды. Барлық жеміс-жидек тегізіп балалар табады. Қаз қатар тізіліп, қаздар ұшып барады. Күн суыта бастады. Жапырақтар сарғайып жерге түсуде. Сап-сары жапырақ Қанша мезгілдің ол айтты? Енді кім сөйледі бұл жерде? Айзере бір өзі ғана сөйледі. Кімдерге айтты ол әңгімесін? Балаларға, сендерге айтты, иә? Осындай бір ғана адамның сөйлеуі қандай түрде жатады? Дұрыс айтасың, Айжан? Монолог дұрыс айтасың. Мінеки, бір ғана адамның тыңдаушыларға сөйлеуі монолог деп аталады. Бізде мына топ ауызша сөйлеу тобы болды. Ал бізде бұл топ жазбаша сөйлеу тобы болды. Енді сарапшылар сіздерге ұнады ма монолог тобының дайындап өткен жұмысы? Онда үші парадиске бәрі болып жіберіңіздер. Жақсы болады. Мінеки, төрт топта өздерінің дайындап әкелген тапсырмасын көрсетті. Кішкене бұлар демалып алайық. Ол үшін алдымыздағы бес номинация алайық.